мысалға біреу бір жыл ораза ұстауы мүмкін. Ол бір жыл оразада бірден өзгеріп кетпейді. Ол екінші жыл, үшінші жыл, төртінші жыл, бесінші жыл ұстағанда ол өзгеруі мүмкін да. Мен бесінші жыл ораза ұстап отырмын. Бір ұялу керек шығар деп өзінде бір кейін не істейді? Оны тастап жіберуі мүмкін да. Сол себепті күнәні қалай жасайды адам? Құдайдың мейірімділігінен еш үміт үзбестен адам сауапты істерді де дәл солай жасай беру керек. Дәл солай осылар жалғастырса, мынау ертең келешекте мынаны ысырат ақырында. Мынаны әкеліп бүйтіп ысырат. Себебі жүрек екі нәрседе болмайды. Біздің жүрегімізде не қызғаныш болады, не біреуге жақсы тілеу қасиет болады, не жомарттық болады, не сараңдық болады, не Құдайға деген сенім болады, не дінсіздік болады да. Жүрек ол екі нәрсені қоса алмайды жанды. Біздің ғалымдарымыз сөйтіп айтады. Сол себепті сіз наны әкеп жасасаңыз, кейін түбінде нағыны несесеңіз, осы жасыл кішкене озып бастаса өзі наны сырып жібереді да. Сол себепті мен айтар едім, оны күнәні тастау үшін не істеу керек? Ол себепті жақсылықтарды тоқтатпау керек. Намаз болсын, ораза болсын, жақсылық істеуді ешқашан тоқтатпау керек. Кейін соны ықыласпен жасайтын болса, кейін манағы иншалла күнәлардан құтылады.